петропавл қаласындағы бірқатар азаматтың қазақстанның конституциясына қайшы келетін мәлімдемелеріне қатысты қоғамның ашуы баслар емес елордада ардагерлер одағы баспасөз мәслихатын өткізіп он тоғызыншы наурыз күні петропавл қаласында халықтық кеңес ұйымын құрып қазақстан тәуелсіздігін мойындамайтынын жариялағандардың әрекетіне қатысты өз наразы ойларын жеткізді ардагерлер петропавлда өткен жиында сепаратизмді насихаттағандарды қамауға алуды талап етті мұндай акциялар еліміздің тұтастығы үшін қауіпті дейді олар өздеріңізге мәлім петропавлдағы он тоғыз сепаратистің мәлімдемесіне қатысты парламент депутаттары да үкімет пен құзырлы органдарға сауалдарын жолдаған болатын құқық қорғау органдары қылмыстық іс қозғағанда кейін мәлім болғандай бұл азаматтар кешірім сұрағанда алайда арандатушылық туғызғандарға қатысты жаза қатаң болуы тиіс деп отыр ардагерлер қауымдастығы олар президент қасым жомарт тоқаевқа парламент палаталарының төрағаларына және барлық құқық қорғау органдарының басшыларына жолдаған талап арызында петропавл сепаратстері қылмыстық кодекстің ең қатаң жазасына тартылсын деп жазған это все опасно и сегодня то что происходит в петропавловске бұл өте қауіпті жағдай петропавлда орын алған әрекет бұрын қарағандыда болды бұған дейін еліміздің бірнеше қаласында осындай мәлімдеме жасалғандығын білеміз бұл жай емес сепаратистердің бір ойлағаны бар біз әр оқиғаға бей жай қарамай қылмыстық іс қозғап қатаң жазаға тартып оларды отырғызуды талап етеміз